Бұқар Жырау. Қазақ тарихындағы ең соқтағалы тұлғалардың бірі Бұқар Жырау шамамен 1665 жылдар туады. Жыраудың әкесі Қалқаман батыр, сыра ел билеуші, шонжар емес, жеке басының ерлігімен ғана аты шыққан адам болса керек. Жыраудың қайда оқығаны, қандай өмір мектебінен өткені туралы нақты деректер жоқ. Біз тек оның тым ерте көтеріліп, тәуке тұсында хан төңірегіндегі ықпалды билердің бірі болғанын білеміз. Алайда Бұқардың тәукеден соң әміршілермен тіл табыса алмағаны аңғарылады. Жырау кедейшілікке ұрынады. Тұңғыш өмірбаяны мәшһүр Жүсіптің айтуына қарағанда және өз шығармаларынан да көрінетіндей, Бұқардың тіпті сауып ішер малы, мініп түсер аты да болмайды. Жырау 60-тан асқанша осы жарлы, кембағал халде күн кешеді. Алайда өмірінің соңғы кезеңінде Бұқар Жырау жай ғана арқалы жырау, ақылшы аға емес, мемлекет істеріне елеулі ықпал етіп отырған қабырғалы биге, өз заманның ұраншысына айналады. Жырау бір ғасырдан астам жасап, 1781 жыл шамасында қайтыс болады. Сүйегі Баянауылда, Далба тауының етегінде. Ендеше Бұқар Жыраудың еңбектеріне тоқталатын болсақ. Бірінші тілек тілеңіз, бір Аллаға жазбасқа. Екінші тілек тілеңіз, ер шығыл пасық залымның тіліне еріп азбасқа. Үшінші тілек тілеңіз, үш күлсіз көйлек кимеске. Төртінші тілек тілеңіз, төрде төсек тартып жатбасқа. Бесінші тілек тілеңіз, бес уақытта бес намаз, біреуі қаза қалмасқа. Алтыншы тілек тілеңіз, алпыс басты ақорда, ардақтаған аяулың күнінде біреуге, тегіннен тегін олжа болмасқа. Жетінші тілек тілеңіз, желкілдеген ту келіп, жер қайысқан қол келіп, сонан сасып тұрмасқа. Сегізінші тілек тілеңіз, сегіз қиыр шартарап, жер тұлданып тұрмасқа. Тоғызыншы тілек тілеңіз, төреңіз тақтан таймасқа. Тоқсандағы қарт бабаң топқа жаяу бармасқа. Оныншы тілек тілеңіз, онай сені көтерген, омыртқасы үзілген, аязды күнде айналған, бұлтты күнде толғанған, тар құрсағын кеңіткен, тас емшегін жібіткен, анаң бір аңырап қалмасқа. Он бірінші тілек тілеңіз, он бармағы қыналы, омырауы жопарлы, иісі жопар аңқыған, даусы қудай саңқыған, назы менен күйдірген, құлқы менен сүйдірген, ардақтап жүрген бекешін жылайда жесір қалмасқа. Ай не болар күннен соң, күн не болар айдан соң, құлпырып тұрған байшеше қурай болар солған соң, хандар киген қамғатон шүберек болар тозған соң, еңсесі биік кең сарай мұртық болар бүлген соң, төрде тұрған қарт бабаң өресін жаңылар малдан соң, төркін деген бекешін тіркеусіз олда қайтар малдан соң, доңғалақ арба жүре алмас қос арысы сынған соң, жігіт жақсы бола алмас алғаны жаман болған соң, қос қос орда қос орда қосыла қонбасы малдан соң, қоспақ өркеш саратан қом жасамасы майдан соң, төс аршынды сұлуың сілкіп төсек салмасы малдан соң, байдың ұлы көрпелдес шұбалыңқы тартады айдап жүрген малдан соң, үлдемен басын ораған, семсермен шашын тараған, қиғаштап қасын қараған, күлгенде күректісі қасқайған, қынайда белін буынған, ол не болар ерден соң. Ай заманай, заманай, түсті мынау тұманай, істің бәрі күмәнай, баспақтана жиылып, фана болған заманай, құлқытандар жиылып, құда болған заманай, арғымағын жоғалтып, тай жүгірткен заманай, азаматын құлапты, жұрт талық болған заманай, арғымақтың жалы жоқ, жабылар жалы менен теңелер, жақсылардың малы жоқ, жамандар малы менен теңелер, арғымақ жалсыз, ер малсыз, Алланың аманат қойған жаны, қай күні алары болжаусыз. Ежелгі дос жау болмас, шірнеуіште хаты бар, ежелгі дұшпан ел болмас, көңілінде кірдің таты бар. Ежелгі дос жау болмас, айтысқан оның серті бар.
ежелгі дұшпан, ел болмас көңілінде тұтқыр, кірі бар. Өтермеден кетерме, жарылымын деп байғұстар. Байдың малын күтерме, тайып кетсе табаның, шашыңды берсе жетерме. Аздың да ісі бітерме, көптің де ісі жетерме. Көп ішінде бір жалғыз сөйлепте сөзі өтерме. Жар басына қонбаңыз, дауыл соқса үй кетер. Жатқа тізгін бермеңіз, жаламенен бас кетер. Жаманменен жолдас болсаңыз, көрінгенге күл кетер. Жақсыменен жолдас болсаңыз, айрылмасқа серт етер. Ит жүгіртіп құс салсаң, киген тоның түл кетер. Сыпайы сырын білдірмес, ақырын ғана біл кетер. Көкте бұлт сөгілсе, көктеп болмас не пайда. Көкіректен жан шықса, қайтып келмес не пайда. Дін пұсырман болмаса, тіл пұсырман не пайда. Қызда қылық болмаса, құр шырайда не пайда. Ерге дәулет бітпесе, шүлдіреген қызыл тілден не пайда. Мал араға түспесе, құр айтқаннан не пайда. Байдан қайыр кеткен соң, малда кетер не пайда. Алыстан қызыл көрінсе, манат емейне мене, көтерлі бұшқан соң, қанат емейне мене. Екі жақсы бас қосса, санат емейне мене, қамжылатып жүгірген, шабан емейне мене. Айтқан сөзге түспеген, жаман емейне мене, сұрағанға бермеген, сараң емейне мене. Кіса қысын көп жеген, арам емейне мене, іштегі сыр Аллаға мәлім, сыртыңдағы қолығың, амал емейне мене. Сусағанда берген су, шекер емей немене, хаммәтсіз ерге біткен мал, бекер емей немене. Биек тауға жарасар, ығынан тиген панасы, терең сайға жарасар, тобыл қылы саласы, ер жігітке жарасар, қолына алған найзасы, би жігітке жарасар, халқына тиген пайдасы, ақсақалға жарасар, тілеу қорлық айласы, бәйбішеге жарасар, еміздік деген сабасы, келіншекке жарасар, емшектегі баласы, қыз 15-ке келгенде шашынан көп жаласы, бұл жалғанда бір жаман ағайынның аласы. 20 деген жасыңыз ағып жатқан бұлақтай, 30 деген жасыңыз жарға ойнаған лақтай, 40 деген жасыңыз ерттеп қойған құраттай, 50 деген жасыңыз ода бір көшкен ел екен, 60 деген жасыңыз қайғылы мұңлы күн екен, 80 деген жасыңыз қараңғы тұман түн екен, 90 деген жасыңда ажалдан басқа жоқ екен. Жал құйрығы қаба деп, жабыдан айғыр салмаңыз, қалың малы арзан деп, жаман қатын алмаңыз. Жабадан айғыр салсаңыз, жауға мінер ат тумас, жаман қатын алсаңыз, топқа кірер ұл тумас. Жаман қатын алғаның, төркініне бере алмай, төсегіне жата алмай, тең құрбысы келгенде, оңды жауап қата алмай. Жалғанда қор болғаның, таудан аққан тас бұлақ, тасыса құяр теңізге, қаншамалы көп болса, бай қуанар егізге. Жаманнан жақсы туса, жақсыдан жаман туса, тартпай қоймас негізге. Жақын жерден шөп өссе, жердің сәнін кетірер. Ағайынның аразы елдің сәнін кетірер. Абысының арасы ауыл сәнін кетірер. Ей Абылай, Абылай, қатын алма қарадан, қара тумас сарадан, қатын алсаң қарадан, алды кетпес баладан, арты кетпес жаладан. Қатын алма төреден, еркегі болар жаужанды, ұрғашысы ер жанды, төре берер ұл туса, аузы кетпес парадан, мал жинасаң қойдан жи, майы кетпес шарадан, ит жинасаң сырттан жи, қойды бермес қорадан. Аталыдан бей қойсаң, адаспас жолмен жобадан, атасыздан бей қойсаң, босанбас аузы парадан. Ағар дария су кешпес, қалмақтан алсаң махи бір зайып, сүйегіңді жоғалтпас. Отының болсын жантақтан, қатының болсын қалмақтан, қосының болсын қазақтан, сегіз қиыр шарттарап, төрт құбылаңды түгел ғып, төріңде жатып, салмақтан. Әлемді түгел көрсе де, алтын үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап,
Айнұрын ұстап мінсе де, қызыққа тоймас адамзат. Ілімді түгел білсе де, қызығын қолмен бөлсе де, қызықты күні қырындап, қисынсыз күйге түссе де, өмірге тоймас адамзат. Жақындап ажал тұрса да, жанына қылыш ұрса да, қалжырап көңілі қарайып, қарауытып көзі тұрса да, үмітін қоймас адамзат.